Шетел жаңалықтары. Суданда бүлік басталғалы ел азаматтарына гуманитарлық көмек ретінде жіберілген 17 мың тонна азық-түлік ұрланған. Бұл туралы дүниежүзілік азық-түлік бағдарламасының өкілдері хабарлады. Олардың айтуынша, гуманитарлық жүктің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге барынша күш жұмсалғанымен бәрібір талан-таражға түсіп тоналып кетіпті. Бүгінде Суданда азық-түлік тапшылығы өткір сезіледі. Алдағы айларда тағы 2,5 миллион судандық аштықпен бетпе-бет келеді деген қауіп бар. Қазірдің өзінде олардың саны 10 миллионнан асады.